Мағрипа мектепте. Классный сасып кетті. Аяқ киім киіп алайын ба? Малсың ба, Мағрипа? Адам өлтіресің ғой мына іспен. Айсек сағыз берші. Шайнап қойын просто. Похуй, бере бер. Қумаш. Ағай, сыртқа шығып келейінші. Иә, шық, шық. Болмаса алып кетсейін мына. Сөйте салайыншы, алып келемін. Қолтығынан бір ұрам ғой. Так, скоро қол күресте жарыс болайын деп жатыр. Ұлдар, кім жазайын? Мен қатысайыншы, ағай. Қыста любой көтін айырып аламын. Мен қатысайыншы, ағай. Мағрипа, не сұрап отырсың? Сылдырмақ қой, ағай, Кенжебектің сылдырмағы. Мұзаптағы. Інісі ғой просто. Кім ішкен? Терезенің бәрі буланып жатыр. Ағай, Мағрипа ішкен. Апай, Мағрипаға айтыңызшы, санын ұстай береді. Шалбарының ішінен ұстап отыр еще. Сенің құрбың негізі қуат.